Арнамызға қош келдіңіз. Саламатсыз ба, рахмет. Ең алдымен өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Мен Телбаева Гүлбайра Датқабекқызы, Төле би атындағы нөмір 8 гимназияның қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімімін. Қателеспесем, сіз біздің тұрақты оқырманымыз. Иә, осы аталмыш гимназияға 16 жыл болды жұмыс істеп жатқаныма. Сол 16 жылдың ішінде осы кітапханадан қол үзбей, өзімнің сұранысымдағы кітаптарды алып, осы кітапхананың тұрақты оқырманымын. Өзіңіз қай жанрдағы кітаптарды оқығанды жақсы көресіз? Мен түрлі жанрдағы кітаптарды жақсы көремін, әсіресе махаббат тақырыбындағы шығармаларды оқығанды ұнатамын. Ал бірақ біз балалар мен жасөспірімдерге сабақ бергендіктен, сол кітапта берілген үзінділердің толық нұсқасын үнемі үздіксіз оқып отырамыз. Біздің тұрақты оқырмандарымызға, балапандарымызға қандай кітап оқуға кеңес берер едіңіз?